Жуырда Орал шахарында тағы бір ірі мурал пайда болды. Сюретте Қазақтың Дархан даласында тұрған аңшы мен америкалық кавой бенеленген. Осы арқылы жас суретшілер қос елдің арасындағы достық пен өзара түсіністікті дәріптеуді мақсат етіпті. Шумадағы жарқын сюжеттер топтамасында қаланың көркін ашқан тағы бір көрініске куә болыңыздар. Бұл муралды жас суретшілер осыдан бірнеше күн бұрын аяқтаған. Сурет отандастарымызбен Америка Құрама Штаттары тұрғындары арасындағы достық қарым-қатынасты мәдени байланысты сипаттайды. Бейбітшілік пен ұлтаралық келісімді туындыларына негіз еткен шығармашылық құрамда 10 суретші бас біріктірген. Оларға Ольга Сладкова жетекшілік етеді. Автордың бұл осымен 4-ші жұмысы. Ол әр туындының өзіндік ерекшелігі болатынын айтады. Нам досталась самая трудная поверхность. Бұл жолғы туындыда өзгелерге ұқсамайды. Біз сурет салатын ғимараттың кірпіштен салынғаны жұмысқа айтарлықтай қиындық тудырды. Өйткені кірпіш беткі қабаттарға сурет салу екесе күш салуды талап етеді. Мәселен, біз 70 шаршы метр аумақта жұмыс жасадық. Оны 100 шаршы метрден астам аумақ ретінде есептеуге әбден болады. Таңдалған нысан қос қабатты. Орталық саябаққа жақын маңда жасыл желектің қақ ортасында орналасқан. Ендігі уақытта жаңа кейіпке енген тұрғын үй табиғат сұлулығымен үйлесім тауып шаһарға сән беріп тұрады. Даже жильцы говорят, что тұрғындар баспаналарының бұрынғы сұрғылт сұрықсыз күйінен арылғанына өте қуанышты екендіктерін жеткізуде барлығы риза. Сурет салумен қатар кейбір қуыс тесіктерді, жарық шақтарды шама келгенше бітеп өттік. Өткен кеткен адамның бәрі мойнын бұрып қарап өтеді. Айналаға сән беретіндей, жерлестеріміздің көңілін көтеретіндей туынды жасай алғанымызға қуаныштымыз. Қабырғаға салынатын бейненің эскизін суретшілер бір ай бойы таңдаған, кейін оны қала басшылығы бекіткен. Қолына бүркіт ұстаған қазақ аңшысы мен америкалық ковбойдың бейнелері қанатты сөзбен әрленген. Біз еркіндікті басты тақырып етіп таңдадық. Жалпы өзіме табиғатты, тауларды салған ұнайды. Даламен ашық аспанды, бүркітті еркіндік символы ретінде санаймын. Бұл муралдың да негізгі айтар ой еркіндік, тәуелсіздік туралы. Қос мемлекеттің достығын сипаттап, бейбіт елдің тыныс-тіршілігін үлгеткіміз келді. Шахар сәнін арттырған жаңа мурал қала күніне керемет тарту болды. Қазіргі таңда Ольга Оралдың орталық көшелерінде орналасқан 9 қабатты үйлерді әсемдеу үшін эскиздер әзірлеуде. Осылайша жас талант өзі туып өскен өлкені жарқын түске бояп, бұл іске жас суретшілерді де жұмылдырмақ ниетте. Аяужан Кереева, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.